Сәлеметсіздер ме достар? Мен бүгін сіздерге IELTS емтиханынан төмен балмен қалайынша Англияға немесе Америкаға оқуға болашақ бағдарламасы арқылы түсуге болатынын өзімнің басымнан өткенді мысал етіп түсіндірмекшімін. Бұл видео болашақ бағдарламасы үміткерлеріне көмек болады деп ойлаймын. Жас кезден бастап Америкада немесе Англия елдерінде оқу арманым болған. Мен ойлаймын, бұл тек менің ғана емес, ал барлығымыздың арманымыз болған шығар. Ал болашақ бағдарламасы бұл арманды орындауға зор мүмкіндік қой. Неге пайдаланбасқа? Англияға немесе Америкаға оқуға тапсыру үшін бірінші нәрсе ол IELTS немесе TOEFL емтиханын тапсырып сертификатын алу керек. Мен оны 2020 жылы жазғы демалыста өз бетімше 2 ай дайындалып тапсырдым. Ойымдағы балл 6,5 балл еді. Бірақ өкінішке орай, көріп тұрғаныңыздай, менде орташа балл 6 шықты. Болашақ бағдарламасы сайтындағы университеттер тізімінде Европа елдерінің біраз университеттері IELTS 6 баллмен қабылдайды. Сонымен қатар Оңтүстік Кореяның, Японияның, Қытайдың, Гонконгтың бірнеше университеттері де 6 баллмен қабылдайды. Бірақ менің қызыққаным Англия мен Америка елдерін оқуға түсу еді. Сонда да үмітті үзбей, осы тізімдегі Америка және Англия елдерінің барлық университеттерінің сайттарына ерінбей біртіндеп кіріп, IELTS шекті балдарын тексеріп шықтым. Егерде Англиядан немесе Америкадан IELTS-тен 6 балл сұрап тұрған ешбір университет табылмаса, онда сол Европа немесе Азия елдеріндегі университеттерінің біреуіне тапсыра салам деп ойлаған едім. Сонда менің бақытыма осы тізімде Америкадан және Англиядан IELTS-тен 6 балл сұрап тұрған 6 университет табылды. Англиядан 3 университет табылды. Бұл тізімде IELTS 6 сұрап тұрған. Сосын Америкадан 3 университет табылды. Жалпы 6 университеттердің біріншісі мынау University of Birmingham. Компьютер ғылымдары факультетінде шекті балын қарадым. Компьютер ғылымдары мен тапсырмақшы болған PhD еді. Бұның шекті балын қарадым. University of Birmingham, Computer Science PhD. Entry requirements. Осы жерге кіремін. Сосын қарадым. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай IELTS 6 сұрап тұр. 6 әрбір секциясынан 5-5-тен кем болмау керек дейілген. Келесі университет, Англияның университеті, бұл Exeter, University of Exeter. Бұл да Великобританияда. Сілтемеге кіріп, компьютер ғылымдары факультетін қарадым. University of Exeter, Computer Science. Сосын оның балында қарадым. IELTS overall score 6 деп қойыпты. Орташа 6 болу керек, бірақ әрбір секциясы 6-тан кем болмау керек дейді. Менікі осы жері тура келмейді. Бірақ жалпы әрекет жасап көруге болады. Қайта тапсырып IELTS-ті. Одан кейінгі университет University of York, Великобритания, Ұлыбританияда. Бұның сілтемесіне кіріп, мына жерден бұның да компьютер ғылымдары факультетін қарап көрдім. University of York, Department of Computer Science, PhD in Computer Science. Бұның проходной шекті балы. Entry requirements, English language. IELTS 6, әрбір секциясы 5-5-тен кем болмау керек. Менікі тура келеді осыған. Одан кейін келесі университет. Келесі 3 университет Америкадан. Америка университеттеріне келдік. Осы жерден Michigan State University. Университет штаты Мичиган. Graduate School дейді. English requirement. Осы жерден IELTS average 6 сұрап тұр. Яғни provisional admission average 6.
Бірақ дейді, егерде 6 болып қалса, онда сен ағылшын тілі курсын оқу барысында алып, соны оқисың дейді. Яғни 2 семестр английский курс болады. Сол оқумен бірге докторантураға түссең, докторантурада бірінші, екінші семестр английский курсты алып жүресің, басқа сабақтармен бірге. Яғни бұл жерде бірден тапсыра беруге болады. Ешқандай не қоймайды, шарт қоймайды, қабылдамай тұрмайды да, бірден қабылдай береді. Тек қана айырмашылығы бастапқы бірінші жылы ағылшын тілі курсы оқып жүресіз да, басқа пәндермен бірге. Бұл да маған жарайды. Одан кейінгі университет Америкада табылған. University of Colorado at Boulder, Америкада. Колорадо университет Болдері. Осына сілтемеге кіріп, бұның да University of Colorado Boulder Graduate School английский шекті балы IELTS-ын қарадым. Minimum scores required. Мына жерде компьютер ғылымдары үшін қанша сұрап тұрғанын қараймыз. Міне, компьютер ғылымдары 6 балл общий. Ешқандай шарт қоймаған, курс оқисың деп айтпаған, ешқандай. Бірден тікелей қабылдай береді. 6. Басқа мамандықтарға басқа балды қойып қойып, 7, 6,5, тағы бір 6 бар. Басқа computational linguistics деген. Мына жақта да тағы басқа мамандықтар бар. Data science 6, мына жақта тағы мамандықтар бар. Сосын одан кейінгі университет тапқаным Америкада University of Florida. Міне, University of Florida. International applications English proficiency required. Английский IELTS 6.0 болу керек. Сосын мына жерде жұлдызшаны қойып қойған себебі IELTS-ты экзамен қабылдаған центрдің өзі жіберу керек. Енді осы 6 университетті дүниежүзілік рейтингтегі тұрған орындарын қарап шығайық. Ең танымалы университеттер рейтингі ол QS, екіншісі Times Higher Education. Осы екі рейтингтегі университеттердің тұрған орындарын қарап шығайық. QS-те University of Birmingham 91-ші орында екен биыл. Times Higher Education-де University of Birmingham биыл 105-ші орында екен. 2022 жылда жазып қойыпты. University of Exeter биыл 163-ші орында QS бойынша. Times Higher Education бойынша University of Exeter 22-ші жылы 143-ші орында. University of York биыл 162-ші орында QS бойынша. Times Higher Education бойынша University of York 169-ші орында екен. Одан кейін университетіміз Америкадағы бағана қараған Michigan State University QS бойынша 159-ші орында биыл. Сосын дәл осы университет Michigan State University Times Higher Education бойынша биыл 93-ші орында екен. Сосын бағана қараған университетіміз Америкалық университет ол University of Colorado Boulder QS бойынша 317-ші орында биыл. Дәл осы университет University of Colorado Boulder Times Higher Education бойынша биыл 158-ші орында 22-ші жылы. Сосын соңғы бағана қараған университетіміз University of Florida Америкадағы QS бойынша 188-ші орында биыл. Times Higher Education бойынша ол университет биыл 154-ші орында. Рейтингтен басқа бұл университетті қарайтын нәрсе ол Лига плюсша дейді, орысша, Ivy League дейді, американша. Ол тізімге барлық университеттер кірмейді. Элитный университеттер деп саналған университеттерді салып, ол тізімге қойылған. Дәл сондай тізім Англияда да бар. Оны олар Russell Group деп атайды. Яғни, жаңа айтып жатқан мынау Лига плюсша. Бұл жерге элитный колледждерді салған. Америкадағы 8 университет кіреді бұған.
яғни көп тұрғаныңызда Гарвард университеті бар, Пенсильвания бар, Йель университеті бар, Колумбия университеті бар, және басқа да университеттер бар. Жаңағы біз қараған үш университет бұл тізімде жоқ. Яғни Американың үш университеті жоқ. Мичиган Стейт университеті жоқ. Біз қараған University of Colorado болды, ол да жоқ. Сосын Флорида университеті ол да жоқ. Англияда да дәл сондай тізім бар. Russell Group дейді оны. Соны қарайық. Міне, Russell Group дәл сол сияқты тізім. Олар жасаған. Бұл тізімде 24 университет бар. Жалпы мықты деп саналған университеттер. University of Birmingham бар, жаңа біз қараған. Ол тізімге кіреді екен. Кембридж, одан басқа мықты университеттердің ішінде. Эдинбург, Оксфорд университетінің өзі де бар, міне, ең мықты университет. Йорк университет бар, біздің қараған университет, бұл тізімге кіреді екен. Сосын University of Exeter де кіреді. Бағана қараған 6 университеттерді Excel'ге жазып шықтым. 6 университетіміз. Сосын мәліметтерді енгізіп шықтым. QS-тегі орындары бағана қарап шықтық. Кейін Times Higher Education-дегісі. Сосын қайсы группаға кіреді? Лигаға плюсшаға кіре ма, кірмей ма? Ешқайсы кірмейді. Лига плюсшаға Russell группаға мына Англиядағы университеттер кіреді. Үшеуі де. Сосын былай рейтинг жасадым. Best of two. Мына екеуінің, яғни екі рейтинг бойынша мықты санын мына жерге әкеп қояды. Мына формула минимум деген формула. Минимумын аламыз. Осы қоямыз. Осы бойынша рейтинг жасайтын болсақ, онда сортировать етеміз. Бірінші орынға University of Birmingham шықты. Екінші орында Michigan State University. Үшінші орын Exeter. Төртіншісі Флорида. Бесіншісі Колорадо. Алтыншысы соңғысы Йорк. Сосын worst of two. Ол максимум деген функция. Максимум деген функциямен мына екі санның ішінде максимум мына жерге қойып шығады. Сөйтіп осы бойынша сортировать ететін болсақ, ол кезде орындар ауысады. University of Birmingham әлі бірінші орында, Michigan State University екінші орында, Exeter, York төртінші орынға шығып кетті. Бағана 6-шы орында еді. Флорида, Колорадо 6-шы орында. Сосын average деген бойынша қарап көрейік. Average деген функциямыз бар. Екеуінің орташасын алады, яғни осы бойынша сортировать ететін болсақ, Birmingham университеті қайтадан бірінші орын, Michigan қайтадан екінші орын, Exeter қайтадан үшінші орын, York 4, Колорадо ең соңғысы. Осы тізім бойынша приоритеттегі университет ол University of Birmingham болып саналады. Соның үшін мен University of Birmingham'ге құжаттарды бірінші өп жібердім. Сосын research proposal жазу керек болды университетке тапсыру үшін. Бірінші профессорлерге research proposal'ыңды таныстырып, яғни не жұмыс жасамақшысың, не жұмыс жасадың осы күнге дейін. Мысалы, магистратурада жасаған болсаңыз, магистратурада тезис жұмысыңыз, яғни дипломный работаңызды түсіндіресіз, қысқартып, 40-50 беттің бәрін жібере бермейсіз, соны қысқартып, 10 бет қылып па, немесе 5-6 бет қылып па, соны қысқа нұсқа алып не жұмыс жасадыңыз, ары қарата не жасамақшысыз докторантураға түскесін. Соны research proposal деп атайды екен. Интернетте мен жалпы форматын түсініп алдым, research proposal'ын қалай жазу керек екенін. Әртүрлі форматтар бар интернетте, солардың өзіме ұнағандарын таңдадым да, сол форматта жазып шықтым. Кейбір форматтарда абстракт жазылмайды, кейбіреулерінде жазылады екен. Мен сол абстракт деген жаздым, аннотация деген, яғни аннотацияға өзімнің не жасамақшы болғанымды түсіндіріп шықтым. Тақырыбымды былай қойдым. Бұл тақырыпты мен алдын магистратурада таңдаған едім. Магистратура жұмысымда осыған ұқсас тақырыпты бойынша жұмыс жасадым. Ары қарата өзім осы жұмыста қандай кемшілік бар екенін білем. Ары қарата соны жасамақшымын деп мен сөзмен поштасына жазған кезде түсіндірдім. Сол жұмысты жалпы не жасағанымды қысқаша түсіндіріп шықтым. Введениеда. Сосын literature review'да басқа адамдар не жасаған сондай жұмыс бойынша literature review'да соны айтып кетесіз. Яғни солардың бәрін жазып жібергесін University of Birmingham'да 3 профессорге жібердім. Сол 3 профессордың 2-і маған жауап жазды. Сосын 2-і сол Zoom жасады, яғни Zoom бойынша интервью сұрады, яғни бұл жұмысты түсіндіріп бердім, жалпы не туралы екенін қысқаша. Сол профессордың біреуіне ұнады,
men o ýagny üniversiteye tapşyrma sol kişinin atyn nauşyny ökodiýil retinde özüme tanydap jazyp orsat berdi. Kelsim berdi. Soýtup men şu üniversite Birminghamge sol nauşyny ökodiýil atyn jazyp tapşyrdym kujatlarymdy. Ýetir algan bolsa şolaryň bärini jiberdim da soýtup jawabyny kütdüm. Jawabyny kütgen geze o şamamen 3 aýdan asyp ketdi, 4 aýga garap ketdi. 4 aýdan keyin magan offer keldi, ýagny offer degen nanday näçe. 1-nji iýul güni 2021 ýylda keldi. PhD in Department of Computer Science, University of Birmingham 48 aýga, ýagny 4 ýylga ýeň maňyzly näçesini unconditional bolýar offer. Conditional bolup kalsa egerde onu unconditional kılуу üçin şartlar жазылып турат. Ne sebepten eken? Sol şartты orundamagança ular unconditional kılmaydı. Unconditional bolmasa, conditional bolup kalsa offeriniz bu кезде bolacak kabuldamaydı onu. Paka siz onu unconditional kılıp üniversiteden almagança bolacak kujatınız kabuldamaydı. Sonuçta meniki birinci tapşırganda unconditional boldu. Söýtüp oslança IELTS'tan 6 bal jynabak Angliýanyň ýeň mykty üniversitetleriniň birine okuwga kabullandym. А что, так можно было, что ли? Odan soň üniversitetten algan şol offerdy және başga da kujatlardy bolacak bagdarlamasyna tapşyryp, bolacak bagdarlamasynyň imtihanlarynyň barlyk etaplarynyň ötüp, keyin natijesini küttük. Natijesi köp kütülgen jok. Bir ayda çykdy. 2021 ýyly sentýabr aýynda natijesi çykdy. Sol jerde özümniň atymdy izledim tizimden. Karasam 64-nji bolup turgan ekenmin. Natijeni görüp bala şagamyz bilen birge kuwanyp, kuwançymyzga şek bolgan jok. Kalay kuwanganymyzdy söz bilen jetkize almaýmyn. Kuwançym şamamen kelesi videodagy boldy. Koştastım özüň men atdyň men